Пай, келін еткен жер, батырлар дүрілдеп өткен жер, тұлпарлар дүбірлеп төккен жер, сарылып сал сері кеткен жер, бас иіп иіскеп топырағын, тағзым жасамай өтпеңдер. Бұл маңда құлшылық етемін тұрғынға, құлшылық етемін құмдарға, тағзым жасаймын қырларға, шүкіршілік етемін қашанда. Ата бабамыз бізге мирас етіп қалдырған, жүрсе аттың тұяғы талатын, ұшса құстың қанаты талатын қазақ жері бар. Төле би 90 жасқа келгенде қаз дауысты Қазбек сәлем бере барыпты. Аға, қаз дауысты Қазбегім келді. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Мағжан аман ба? Шүкір аман есенбіз. Түгел барлығын жинанды. Қазбек би келді. Елдің жақсылары, шешендері, ойшылдары жиналып, әңгіме дүкен құрып отырыпты. Уағалейкум ассалам. Уағалейкум ассалам. Уа халқым, сөз қадірін білесің. Жаңбыр жауса жер жетім, басшысы болмаса ел жетім. Ұқпасқа айтқан сөз жетім. Атын жақсы болса ер жігіттің пырағы, балан жақсы болса жан мен тәннің шырағы. Аты жаманның арманы кетеді, баласы жаманның дәрмені кетеді. Сөзің ашылады, көңілің ашылады. Сөз танығыш жастарға айтар 10 түрлі жұмбағым бар. Айтыңыз ұлаға. Айтсам 10 түрлі жұмбағым мынау. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бұл не деген жұмбақ? Осындайда жұмбақ бола ма? Отырғандар таң тамаша болады. Ұлаға, бұл жұмбағыңызды мен шешейін. Рұқсат етіңіз. Рұқсат, таз досы Қазбек, рұқсат. Бір дегеніңіз бірлігі кеткен ел жаман. 2 дегеніңіз егесіп өткен ер жаман. 3 дегеніңіз үш бұтаққа бөлінген ағайын жаман. 4 дегеніңіз төсектен безген жас жаман. 5 дегеніңіз белсеніп шапқан жау жаман. 6 дегеніңіз асқынып кеткен дерт жаман. 7 дегеніңіз жесір қалған жас жаман. 8 дегеніңіз серпілмеген қайыр жаман. 9 дегеніңіз торқалы той, топырақты, өлімге бас көрсетпесе сол жаман. 10 дегеніңіз оңалмас, кәрілікке дауа болмас деген сөзіңіз Ұлаға. Рахмет, дәл тауып шештім. Ойы да, тілі де жүрек, ұпары мен. Алмайтын қуат жоқ. Артылмайтын бұлақ жоқ. Ақыры суда тұрса да, уақытсыз жеткенде алмайтын құрат жоқ. Ел жақсыдан білмейтін сөз қалады. Дұрыс айтасың Айтеке. Ал, қаз даусы Қазбек дей. Мынау жиылған халыққа не айтасың? Өткенім өссін десең, кекшіл болма, кесапаты тер еліңе. Елім өссін десең, өшіл болма, өшкеніңді өшілерсің. Басына үст түскен тақырға, қастық қылма, қайғысы көшер басына. Жанашыры жоқ жарлыға, жәрдемші бол асыға. Қиын қыстау күндерде өзі келер қасына, бүгін сағы сынды деп жақыныңды басын ба. Сөзін асыл, қаз даусы Қазбек. Уа қалайық, өсіре шабар жерін бар, тау көтерген ерін бар, сол боларлық елін бар, атадан қалған сара жолын бар. Сөз қадірін біліңдер. Төле би тауып айтады, Қазбек би қазып айтады, Айтеке би жарып айтады демекші, билеріміздің нақыл сөздері, шешендік сөздері ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келеді.